ливан астанасы бейрутте жыл сайынғы күзгі марафон өтті оған 47 мыңнан астам адам қатысқан 42 шақырымдық қашықтықты бірінші болып кениялық желаяқ бағындырды жүзге жуық елден келген спортшылармен қатар жас кәрісіне қарамай жергілікті тұрғындар да жүгіріп өткен арасында жуырда ғана тағайындалған ливан премьер министрі де бар жаңа зеландияда болған жер сілкіністері мен цунамиден келген шығын 1,5 миллиард ақш долларына жуықтат. бұл туралы премьер министр джон кей мәлімдеді сонымен бірге ол табиғи апаттан кейінгі қалпына келтіру жұмыстарына бірнеше ай кеткен жеткізді жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша зілзаладан екі адам қаза тауып бірнеше тұрғын зардап шеккен естеріңізге сала кетейік кеше түнде жаңа зеландияда жеті балдық жойқын зілзала болған еді кейін тағы алты бүтін оннан балдық жер сілкініп соңы цунами ұласты ел тұрғындарға жағалауға жақын бармауды ескертті көптеген мектептер мен кәсіпорындар жабылып темір жол қозғалысы тоқтатылды ал ел премьері аргентинаға сапарын кейінге шегерген филиппин президенті родриге дутерте игил террористерді ерге аяқ басып терактілерге жасаған жағдайда оларға ешбір аяушылық болмайтынын мәлімдет. таяу шығыстан қуылған бойда содырлар ланкестік әрекет жасау үшін жаңа елдерді іздестіреді егер олар осында келетін болса біз дайын болуымыз керек деді родриге дутерте президенттің айтуынша жалпы террористік қауіп жағынан алып қарағанда филиппин провинцияларында жағдай қиын осы қиындықты пайдаланып қал Қысы келетін радикалдар елге ағылуы мүмкін түркияда жарылыстан он адам зардап шекті түркияның Стамбул қаласының маңында жарылыс болды алдын ала мәлімет бойынша он адам зардап шекті қазіргі таңда болған оқиғаның жай жапсары анықталуда сұлтан сұлтанбейілі ауданындағы өндірістік аймақта болған жарылыс бу қазандығының апаты салдарынан орын алды төтенше жағдай шашқа арналған бояу шығарылып жатқан лак және бояу жасау кәсіпорындарының цехтарының бірінде болған зардап шеккендер ауруханаға жеткізілді оларды денсаулық жағдайлары туралы хабарланбады америка құрама штатының жаңа тағайындалған президенті дональд трамптың қызы иванка 60 минут бағдарламасында әкесінің әкімшілігінің бір мүшесі болу үшін өз жоспарына кірмейтіндігін мәлімдеді ол әкесінің қызы болып қалғысы келетінін атап айтты иванка әйелдер құқығын қорғау ісінде үлкен әсер алғанын жеткізді алайда бұл әкімшілік өкілі ретінде емес екенін аңғартты трамптың басқа балалары да әкелерінің болашақ әкімшілігінің мүшелері болмайтындарын растап берді мұның орнына нью йоркте қалып отбасылық активтерді басқаруды жалғастыруды жоспарлап отыр бұдан былай саусақ іздерін тек күдіктілер мен қылмыскерлер ғана емес барлық қазақстан азаматы тапсыратын болады нақтырақ айтсақ 2021 жылдан бастап міндетті дактилоскопиялық және геномдық тіркеу енгізілмек ал одан бас тартқандарға 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл да салынады бұл жөнде ішкі істер министрінің орынбасары рашид жақыпов мәлімдеді ол мәжілісте тиісті заң жобасын таныстырып аталмыш міндеттің тек жергілікті тұрғындарға ғана емес қазақстанға келген шетел азаматтарына еңбек мигранттарына және босқындарға да қатысы барын ескертті отандық мамандар бұл бастаманы халықаралық тәжірибеге сүйене келе енгізгелі отыр қазіргі таңда саусақ ізін тіркеу жүзден астам мемлекетте бар ақтөбеде жұмыртқаның бағасы ұшып тұр он күннің ішінде рамазан құс фабрикасының жұмыртқасы 10 теңгеге дейін қымбаттаған шағын дүкендерде бұл өнім қазір үш жүз алпыс теңгеге сатылып жатыр кәсіпкерлік бөліміндегілер мұны маусымдық құбылыс десе өндірушілер құс жемінің қымбаттауын себеп қылады әкімдік тек дина мен анувар сауда желілеріндегі жұмыртқа бағасын реттейді екі жақтағы келісімге сай бұл сауда нүктелері жұмыртқаның бастапқы құнына тек 10 пайыз үстемақы қоса алады жұмыртқаның бағасы қазір үш жүз теңге енді нарыққа байланысты қазір бәрі қымбаттап жатыр ғой пока устраивает енді қайда барамыз тамақ жеу керек в любом случае төрт балам бар Ө, несімен маған енді ол қымбаттау болады балдар оқиды нетеді не оның несіне жұмыртқасын нелерін еткенге балдарға сабаққа да нетіп не бергенденеғ айтып тұрғон алдында біз Ө, рамазандық алғанда екі жүз жиырма бес болды ма екі жүз жиырма болды солай болды а үш жүз алпыс өте қымбат өте қалалық электр жүйесінің апаттық диспетчерлік қызмет ғимаратында жарылғыш зат бар деп жалған ақпар берген адам ұсталды телефон лаңкесі алпыс сегіз жастағы зейнеткер болып шықты күдікті қазір уақытша ұстау қапасында отыр оған қатысты қылмыстық іс қозғалған ол енді алты жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін сонымен қатар мемлекетке келтірілген шығынды да толық өтейді зейнеткер он бірінші қараша күні таңғы тоғыз жарымдар шамасында электр жүйесі мекемесіне бомба қойылды деп хабар таратқан енді осы және өзге де ақпараттар легімен үш даблю нүкте Рика тв нүкте кезі сайтынан оқып біле аласыздар